Трапецияға есеп. Нөмір 5-ші есеп. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Асетов Амангелді Құмарұлы. Мен бұған дейін осы трапеция тақырыбына 4 есепті талдап каналға жүктеген болатынмын. Ол бейнероликтерге сілтемелер осы роликтің астындағы жазбаларда болады. Сонымен қатар роликтің жоғарғы жағындағы жүгіртпеге де шығарып қоямын. Есептің шарты: трапецияның бір табанындағы бұрыштары 68 градус және 74 градус. Трапецияның қалған бұрыштарын табыңыз. Трапецияның анықтамасын еске түсірейік. Екі қабырғасы параллел, басқа екі қабырғалар параллел емес төрт бұрыш трапеция деп аталады. Яғни трапеция төрт бұрыш болғандықтан оның төрт бұрышы бар. Бізде екі бұрышы берілген, қалған екі бұрышын табу керек. Трапецияның бұрыштарына қатысты бір жақсы қасиет бар, сол қасиетті қолданып бұл есепті тез шығаруға болады. Алдымен трапецияның суретін салып алайық. Төбелерін А, Б, С, Д арқылы белгілейік. Енді қараңыздар. Есептің шартында берілген екі бұрыш екеуі де сүйір бұрыштар. Олай болса, олар трапецияның үлкен табанына іргелес бұрыштар болады. Бұдан ізделінді екі бұрыштың екеуі де доғал болатындар шығады. Бұны қазір айтамыз. Неге олай екен? Яғни бізде суреттегі альфа және бетта бұрыштарын табу керек. Шешуі: енді жоғарыда атап кеткен трапецияның бұрыштарына қатысты бір жақсы қасиетті айтайық. Кез келген трапецияның бір бүйір қабырғасына іргелес екі бұрыштың қосындысы 180 градусқа тең болады. Яғни альфа менен 74 градус қосындысы 180 болады. Сол сияқты бетті менен 68 градустың қосындысы 180 градус болады. Сондықтан біз алдымен альфа қосу 74 градус тең 180 градус деген теңдікті жазып аламыз. Содан кейін бетті қосу 68 градус тең 180 градус деген теңдікті жазып аламыз. Сонымен біз екі теңдеу алдық. Жалпы жағдайда біз жүйе түрінде жаза аламыз. Біздің жағдайымызда екі теңдеу біріне бір тәуелсіз. Қарапайым белгісіз қосылғышты табуға қатысты теңдеулер шығып тұр. Оларды жеке-жеке шеше қоямыз. Сонымен теңдеулер жүйесінің бірінші теңдеуінен альфа тең болады 106 градус деген шығады. Ал екінші теңдеуінен бетта тең болады 112 градус деген шығады. Сонымен есептің жауабы: ізделінді бұрыштар 106 градус және 112 градус. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабағымызда трапецияға қатысты бір есепті талдадық. Дәлірек айтқанда, трапецияның бір табанындағы бұрыштары 68 градус және 74 градус. Трапецияның қалған бұрыштарын табыңыз деген есепті толығымен талдадық. Бұл жерде трапецияның бұрыштарына қатысты бір тамаша қасиетті қолдандық. Трапецияның бір бүйір қабырғасымен іргелес екі бұрыштың қосындысы 180 градусқа тең. Біз бір ғана қасиеттің көмегімен біз есепті толығымен талдадық. Сіздерге барлығы түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер материал ұнаса, лайк қойыңыздар. Каналға жазылмаған оқырмандар болса, каналға жазылыңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтың есептерін талдап, каналға жүктеп отыратын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.